Assalamu alaikum kımbatlı teledidar körermендери. Сиздермен бирге арнай чыгарылым хабарынын кезекти саны. Бүгүн биздин түшүрүлүү тобубуз Түркстан қаласында арнай сапар менен жүр. Сапар барысында биз жылуу мемлекеттик коммуналдык кәсіпорнунун директору Ырысбек Ергазы Абдрахманұлы менен сұхбаттасуунун ретти болуп отур. Ергазы Абдрахманұлы, жалпы Түркстан қаласынын маусымга дайындыгы жөнүндө кыскача токтолуп өтсөңүз. Түркстан қаласы бойынша жылы маусымы 2023-2022 жылы 2023 жылы жылы маусымына толық дайынбыз. Оның кезінде мына жылы маусым біткен кезде қысымдау шаю жұмыстары жүргізілген. Сол жүргізілген кезде ахауларын бәрі анықталғаннан кейін осы шілде маусым шілде айында бәрін қалпына келтіріліп қайтып бүгінгі таңда қазір бәрі қазандықта мына сумен толтырылып жылу жүйесі айналып тұр. Бізге мына енді қалалық әкімдіктің жылы маусым басталуы туралы қаулысы шыққаннан кейін арғы қазандықтың жылу маусым береміз. Бізде жалпы орталық қазандықтан бөлек 15 қазандық бөлімшелері бар. Оның жаңа барлығы өздерінің штат бірліктері, одан бөлек жаңа тиісті жабдықтары бәрі қаралған. Бұл жерде барлығын айта кету керек, бізде барлығы табиғи газбен пайдаланады негізгі отын түрі. Одан бөлек жаңа айта кетейін, 6 нысанда бізде альтернативті отын түрі дейміз, қосымша түрі дизельдік отын түрімен. Бізде мына жалпы 7116 абонентіміз бар. Пәтер, одан бөлек 209 бюджеттік нысан, коммерциялық дейміз сондай нысан бар. Олардың барлығы жылу маусымының өздерінің ішкі жүйелерін қысымдау шаю жұмыстары жүргізілген. Себебі бізде мына Қазақстан Республикасы коммуналдық қызмет көрсету туралы заңында өзіміздің бөлісу шекарасына дейін дейміз, раздел граница дейміз, соға дейінгі жұмыстарымызды жасап, тиісті ахауларын қалпына келтіріп жұмыс жасап қойдық. Қысқы маусым дайындық туралы төлқұжатымызды алып, мына өзіміздің жоғары органға тиісті актісімен барлығын өткізгенбіз. Бүгінгі таңда табиғи газдың келісімшартымыз бар, одан бөлек оның қызмет істейтін мекеме бар, өзі Интергаз Азия деген жауапкершілік серіктестігі, олармен де жұмыс жасалып, келісімшарт жасалып, бүгінгі таңда біздің бөлісу шекарамызға дейін өздерінің газдың жүйесін реттеп отыруы бар. Одан бөлек бізге қажетті отын түрлер материалдардың бірі электр энергия дейміз. Олармен де келісімшарт түзіліп, бүгінгі таңда электр энергиясының барлығы біздің немізде жұмыс жасауда. Тиісті кеткен өздерінің бөлісу шекарасына дейін кеткен ахауларын қалпына келтірді, барлығы дайын тұр. Ауыз суда сондай барлығы жүйелерді келтірілген. Бүгінгі таңда қазір жылы маусымда толық мекеме дайын тұр. Рухани астанамыз күн санап ауқымы кеңейіп келе жатыр. Бұл жерде жылумен қамтамасыз ету мақсатында арнайы жүйелер, арнайы қазандықтар орнатылып жатыр. Осы аудан қала көлемінде жалпы қанша қазандық бар, оның жүйені жаңғырту және оны қосымша жұмыстарды реттеу мақсатында қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Бізде мына 6-9 магистралдық и 17-де 400 ішкі жүйе бар. 17700-дің былтыр 14-те 9-ын біз тазасы ауыстырдып, реттеп, түгендеп қойдық. Бұл жерде қазір кеткен ахаулардың барлығы былтырғы жылы маусымда жасалған, өз стандартқа сәйкес ПУПУ турба маркалы ауыстырған, алдында стальной жаңа без изоляция дейміз, сырт қабаты жоқ, сондаймен құбырмен жасалған болатын болса, қазіргі таңда жаңадан шыққан маркадегі ПУПУ дейміз, өзінің сыртқы жылыту деңгейін сақтайтын жаңа нелердің ішкі жүйелерінің ақау кететін системаларының барлығы қосылған, сондай құбырмен 14 километрді былтыр ауыстырып қойғанбыз. Қазіргі таңда мына магистралды мына ескі бірінші екінші квартал дейміз, микрорайон дейміз, олардың барлығы қазір бүгінгі таңда 100% дайын магистралдар. Отырар мөлтек ауданындағы ойықты да магистралдардың барлығы қысымдау шайымен өткізіліп, и жаңа алаңка біз әлі толық бізге өткен жоқ, себебі бізге өзімізге жылу беретін үйлерді ғана жұмыс жасағанбыз, олар қабылдағанбыз. Оны әлге дейін медгердің өзінің несінде, жаңа жұмыс жасаған медгердің балансында тұрғандықтан жылу жүйесі өздері жұмыс жасап жатыр. Ал біз қазандықпен жаңа өзімізге баланста тұрған жылу жүйелерінің барлығын қысымдау шайымен жұмыс жасап, бүгінгі таңда толық дайын олар. Ерғазы Абдрахманұлы, бұйыртса мынау Түркістан қаласының халқы жылуды қай күннен бастап алатын болады? Бізде мына Қазақстан Республикасы құрылыс нормасы дейміз, орысша айтқанда СНЕП дейміз ғой, сол жерде көрсетілген 1-қараша мен 1-сәуір аралығы деп 151 күнде белгіленген, оны бізде мына СНЕПпен бекітілген. Алайда жаңа сыртқа ауа райы 5 күн қатарынан 8 градус одан төмен болған жағдайда жаңа белгіленген нормативтен ертерек жергілікті атқарушы органның қаулысымен жылу маусым басталады деп көрсеткен. Алайда біздің таңда Түркістан қаласында сыртқа ауа райы қазір 16 градус пен 20 градустың аралығында болып тұр. Жылу маусым әлі бастауға ертерек. Алайда бізде өзіміздің мына 27 қазанға деп жоспарлаудамыз.
kısımda жана сууда не алгандан кийин ага тексерип, от жагып жумуш жасауга. Алайда күн жылы болатын болсо, биз 1-карашага деп жоспарлап отурбуз. Сууган жагдайда биздин казандык толугу менен дайын тур. Биз 3-жылы табигый газ менен накты жумуш жасаганбыз. Казыр эч кандай не жок, жалбы дейбиз ба? Ондай түсү алган жок калктардын барлыгы өзүнүн температурасына сәйкес сыртқа орай қандай екенін біледі, соған қарай температура, соған қарай жұмыс жасалады. Себебі бізде мына өзіміздің режим картамыз бар. Мына қазандықтың одан сыртқа орай температура, температура кестесі бар. Сол кестеге сәйкес мына өзінің бөлшек шекарасына дейін, деңгейіне дейін температураны жетіп беріп отыр. Бізде мына қазіргі отырар әкімшілігінде бізде сервис қызмет басқару орган бар, оны жұмыс жасады. Қалада 1-2 мөлтек ауданның 78 көп қабаттың 53-інде бар. Онда жаңа сервис қызмет көрсету, олардың бәрі мына кешегі қысқа жазғы мезгілде қысқа маусымы дайындық кезінде қысымда шайын жұмысын жүргізді. Оны жаңа бізде мына ОХО тұрғын үй басқару деген мекеме жұмысын жүргізді. Ал қалған жаңа жоқтар, иә, сіз айтқандай оны айтып хат береміз. Осындай сіздер қыс маусымы бізде бірінші талап қысымды шаю жұмысын жүргізу, екінші қарызын болмау. Болған жағдайда біз мына қысқы маусым ертең қыста, жылы маусымында біз сіздің үйіңіздің ішіне кедергі болмайтын деп хабарлама береміз. Жылда ол хабарлама жылы маусымда мына келісімшарт жіберген кезде қосымша сонымен бірге хабарландыру жасаймыз. Себебі оны айта кету керек, иә, кейбіреулер айтады, менің үйім жылымайды, осындай. А біз мына жертөледегі дейміз, басқару торабы бар, элеватор дейді техникалық атауы. Соға дейін жылуды өз нормативімен жетісіп беріп отырмыз. Оны қадағалаушы органдар да бар, өзім біздің тексеріп отыратын мына департаменттерден, комитеттен, басқармалардан. Ол деңгейінде тексеріледі, анықтамасы беріп отырамыз бізде. Себебі ол жерде жылу есептегіш құралы бар үйдің астында, сол жердің өзінде көрсетіп отырады. Ол үй қанша жылу алған, қанша қысымда келіп қалған, соның бәрін тексеріп отыратын өзінің құралдары бар. Ол ешқандай жасалынбайды, ол құпия емес. Ал енді жаңа сіз айтқандай үйдің ішінде жаңа сервис қызмет көрсетілмеген үйлердің ішінде ол обязательно ондай ақаулар шығады. Оны түсіндірме жасаймыз жазды күні. Кейбіреулер қыстыгүні мына шыққан кезде айтады, жазды күні жасаймыз ғой дейді, бірақ жазды күні жасамайды. Өздерінің тұрғындарының есебінен ол кезде амал жоқ. Жаңағы осындай деңгей бармау үшін мекеме тарапынан да көмек болады, болмаса жаңағы сервис қызмет арқылы қызмет болады. Оны енді тұрғындарға айта кететін, қазір де әлі кеш емес, үйдің ішкі жылу жүйесін мына қысымдаушы шайы жұмыс жүргізілмеген, тазалау жұмыстарын жүргізбеген мекемелер, тұрғын үйлер, солардың барлығы жұмыстарын жасаса. Әлі жылу маусым басталғанға дейін ішкі үйлердің жүйесін тазалап, мысалы бізде мына стоячный дейміз ғой, тік қобырға арқылы болатын болса, ол 5 этаждың қабаттың барлығы бірге бір жүйеде отқаннан кейін 5 қабат бірге болу керек. Ал мына ленинградский вариант дейміз, бір квартира өзінен кіріп өзінен шығатындар, олар өздерінің әр пәтер өздері жұмыс жасаса. Сондықтан сол жаңағы біз ескерту есеміз, хабарлама есебімді айта кетейін, үйлерінің ішкі көп қабатты үйлер әсіресе ішкі жүйелерін тазалау жұмыстарын жасаса. Бірінші кезекте мынау қазандықтың жұмысының жүйелі жүруі бұл тұтынушылардың сол алған жылуына қажетті төлемдерді уақытылы төлеу. Бұрын арнайы орталықтар өздері осындай қазандыққа кеткен шығынды өздері төлеп, өздері осындай жылуды өздері жылуға кеткен шығынды өздері жинайды. Қазір бұл бағытта қандай жаңартылған жұмыстар бар? Бізде енді заң тұлғаның төлемін біздің өзіміздің жаңағы абонент отдел жұмыс жасайды. А жеке тұлғалармен бізде мына Түркістан қаласынан БТО Түркістан деген жауапкершілік серіктестігі ашылған. Өзі Қарағанды, Теміртау, Жезқазған қаласында практикадан өткен мекеме, солар жұмыс жасап жатыр. Биылдан бастап, осы биыл тамыз айынан бастап ол кісілер қазір алды. Алдағы уақытта біз өзімізде жұмыс жасаған кезде 90% көлемінде тұрғындардан ақша жинайтын тұғымыз. Ол енді қазіргі бұрынғыда сотқа беру, мәжбүрлеп өндіру жұмыстар болған. Жаңа жұмыс орнында істейтін мекемелердің жаңа қызметкерлерінің басшыларына айтып, осында сенің қызметкерің төлемей жатыр, соған ықпал жасаңыз деп сонда жұмыста жүрген. Бүгінгі таңда қазір мына медиация деген заң шыққан, нотариалдық палата арқылы сотқа бермей, нотариалдық палата арқылы үкім шығарып, сонда арғы жеке сот орындаушылар жұмыс жасайтын. Солардың жеке сот орындаушымен жаңа медиация арқылы қазір бүгінгі таңда 90% көлемінде қаржы жиналады жеке тұлғалардан. А заң тұлғалар уақытылы төлем жасамаса өздерінің жаңа өсімпұлы өсіп кететінін біледі, айыппұл дейміз ғой жаңа, сондықтан олар уақытылы төлеп отырады. Бүгінгі таңда қазір тек қана жеке тұлғалардан ғана төлем қалды.
Kalgan zang tulgamen, yani bütçenin insanların karşıdır çok. Biz hazır mına kalanın tarihi medeni ortalığında turmuz. Bu cildeki niyazgı kazandıkları, jangadan iske qosulgan ortalıktan biregen. Jalpı bu ortalık kayjılı iske qosuldu, kanca kazandığı var, niyazgı atkaratın kızmeti kanday. Jene bunun en mağızlığı kanday boldı. Ütken jana kala eki vaqtta damıdı, biregi mına tarihi jağında, ekinde jana iskerlik ortalığı. Sonun niyazinde jana kanca imaratlı jılumen kamtamasız etedir. Osu ortalıkka baylanıstı toxtalıp etseniz. Bu bizde tarihi ortalık deyimiz, jana bizde mədini tarihi ortalık boğanın kiyin, kalamız özünüz, oblısızın ortalık boğanın kiyin, kalada özünüz aytkanda eki vaqtta damı отырмыз туристтик багытта максатта болгон экен, туристтик максатта болгон экен. Ошо кесенебиздин айналасында жана конак үйлөр, китапкана дейбиз, неке сарай, визит центр жана сондай имараттарга салынган. Одан бөлөк мына мешит бар. Солардын баарлыгына жылтуу маусум максатында 20-шы жылы бизге мына калада мына ошо имарат салынууга пайдаланууга берилди. Бул жерде бизде 15 мегаваттык жылуу деңгээлинде берет. Ол 11 нысан. Атап айтканда китапканасы бар, театр бар, ошол жерде орнотулган солардын баарлыгына жылуумен камсыз этет жылуу маусум кезинде. Баарлыгы табигый газ менен жумуш жасайт. Бул жерде 8 штат бирлиги жана кезекчилик менен түшөт. Ошол жерден шынын айтып көрөйк, бул жерде эң неси таза, эч кандай бурунгудай бурун орталыкта көмүр менен. Бул жерде газ болгондон кийин баарлыгы өзүнүн стандарты менен баарлыгы автоматтуу жүйөдө жүргүзүлөт. Одан бөлөк табигый газдын келмей калган или жана апаттык жагдай алган кезде альтернативдик отун төрү кошумча бизде дизелдик станция бар, ол бир казандыкка ол да кошулуп дайын тур. Одан бөлөк электр энергиясы бир бакытта келсе артында өзүнүн дизель генератор станциясы бар. Бул жерде мына энди казандыктардын баарлыгы ыстык сууну жана жылууну үйөндүрүп тутунушуга жетип беретин казандык. Булардын баарлыгы азыр быйыл 3-чү маусум ушул жерден жылуу беретинибиз. Бул жерде али токтоосуз, кедергисиз 2 маусум токтоосуз жумуш жасадык. Энди азырге бул жерде төлкө багытта мына ошо мына кесенебиз айналасындагы туристтик айналган имараттарга жылуу маусум берүүдө. Ошол үчүн жумуш салынган имарат пайдаланууга берилген. Бул жерде энди атап кететин жакшы, бул баары автоматтуу жүйөдө, баары неси температуранын өзүн не дейди, реттеп отуратыны бар, суудун кажеттилигине карай өзүн алатын неси бар. Баарлык стандарт казыркы 21-чы асырдын өзүнүн программасы багдарламасы менен жасалган казандык имараты бул. Энди мынау байкап турмуз, бул жерде сиз айткандай жана төртөө газ менен бирөө кошалкы дедиңиз. Осу кошумча төртөөдүн өзүндө бир экөө жумуш деп, экөө кошалкы болуп турат го. Энди бизге бул жерде кажеттилик бизде азыр бул жерде 4-8 гигакалория, буну 2 казандыктын мүмкүнчүлүгү жетет. 2 казандык имарат, казандык казан гана жумуш жасайт да, экөө кошумча газ менен өзүндө деди. Себеби баарлыгы бизде мына нысан насос дейбиз, сорап дейбиз. Одан бөлөк жана туз айналдыратын баарлыгы кошалкысы менен бирге жасалынган. Бири негизги болсо жумуш жасап, анда да бир жагдай болуу мүмкүн, терилип калуу мүмкүн, бузулуп калуу мүмкүн. Экинчи кошалгы курулган баары жабдыктар өзүнүн камтамасыз этилген ушул жерде. Даже айттым, электр энергия болмаган жагдайда артында дизель генератор бар. Өзү 32 секундунун ичинде кошулуп, өзүнүн ишке жүйөсүн жүргүзүп жасайтын. Сууда кошалкысы бар, газда, газдын орнуна жана солярка ушул жерде кошалкы жана отун төрү. Энди казандыктын мына кыста осы ортада экөө гана жумуш жасап чыкты. Мына эки четтегиси пайдаланган жок, бирок текшерүү жумуштары жүргүзүлүп, былтыр осы быйылкы маусым сезон биткенден кийин биз баарлыгын бир-бир кысымдап шайып, текшерип, мына жүйөнүн баарлыгын кысымдап шайып жумушун жасаганбыз осы сөөр айында. Кеше осы жылуу маусум басталарынын алдында 15-чи казан күнү тагы да кысымдоо жумуштарын жүргүзүп дайындап койдук. Бул жерде өзүнүн жана штат бирлиги энди эртең акимдиктин кабыл чыккандан кийин жылуу маусум басталды дегенден кийин штат бирлигин мына жумуш камтоо орталыгынын кызматкерлери алып жумуш аткарып жасайбыз аны. Энди мына көгүлдүр отун маселеси кандай, бунун кубаттылыгы мисалы ар маусумда колдонатын? Энди көгүлдүр отун бизде мына каз трансгаз аймак дейбиз, ошо Түркстан бөлүмчөсү өзү тийиштүү биздин немизге карай жетип берип отур. Ондан эч кандай кедерги болуп турган жок азырге. Только биздин өзүбүз жана төлөм төлөйбүз, алар биздин жана газ төлөм болмосо да газ берип отурат. Себеби кыска маусумда электр энергиясы, суудан, газдан токтоо деген болмойт өзү. Мына алюметтик нысан болгондон кийин бул жердин баарлыгы алюметтик нысандар, жана айтып атып отурмун, ошол нысандардын баарлыгына эч кандай кедергисиз, токтоосуз жумуш жасалынат алар.
Мына тарихи орталыкта жаңа көрүп отурмуз, жаңадан ғимараттар, жаңадан әлеуметтік мекемелер салынып жатыр екен. Келешек солардың бәрін қамтамасыз етуге мүмкіндік жетеді ғой. Бұл қазандыққа өзі бастапқыда жүргізген кезде 18 нысан белгіленген. Қазандықта сол 18 нысанға белгіленген, қазір бүгінгі күнде 11, әлде де 7 нысанға жылу беру деңгейі жетеді, мүмкіншілігі бар. Бұл жерде мына әкімшілік іскер орталығының қазандық бөлімшесі, бізде бұл өзі 7-ші бөлімше дейміз. Бұл жерде 13 үймен жылумен ыстық сумен қамтамасыз етеді. Дәл қазір біз ыстық сумен қамтамасыз етіп тұрмыз. 13 үйдің 4 үйіне 4 көп қабатты үй дейміз, 12 қабатты үй. Соның тұрғындар көшіп келген, соны ыстық сумен қазір дәл қазір қамтамасыз етіп тұр. Бұл жерде жаңа буран болтер деген өзіміздің Қазақстанның өнімі шыққан қазандықтар, 7 қазандық бар. Қазіргі таңда 2 қазандық ғана жұмыс жасайды. Оның біреуі действующий, екінші резерв. Себебі ыстық су бұл жер қажетті температура 60 болып беріп тұр. Ал енді қысты маусым басталған кезде 4-еуі жұмыс жасап, 3-еуі қосымша резервте тұрады. Бұл жерде де айта кету керек, негізгі отын түрі табиғи газ. Газ болмаған жағдайда солярный несі тор станциясы, өзінің резервуары, насосы барлығы бар. Тиісті жұмысшы мамандардың бәрі қамтамасыз етілген. Үйлерге қазіргі таңда ыстық сумен қамтамасыз етіп тұрмын. Бұл жерде енді әкімшілік іскерлік орталығында дәл осындай қазандықтың 12-сі құрылысы бітіп өткізілген бізге. Оның бүгінгі таңда қазір дәл қазір 3-еуі жұмыс жасап жатыр. Айта кету керек, мына судың өзінің толқын дейміз ғой, волна. Сол кезде мына қазандыққа әсер тимеу үшін сол орнатылған не, бұның ішінде өз стержінді болады. Давление мына кей кезде мына үйдің или системаның қысымдау кезінде жаңағы кері удар дейміз ғой, обратный удар болған кезде мына қазандықта тепс болмау үшін соған арналған қондырғы. Бұл енді әр қазандықтың өзінің көлеміне қарай қойылады. Одан бөлек жаңағы химикатты тазалау қондырғысы бар. Судың өзінің мына табиғи газ, мына табиғи судың өзінің жоскіс дейміз ғой, енді ауырмашылығы бар, темір бар, оның барлығын тиісті мына тұз дейміз, кислота бар, аммиак бар, сонымен араластырып судың құрамында тазалап отырады. Соны арналған қондырғы, мынау жаңағы судың давлениесін реттеуі арғы көп неде тұрған, ол біздің судың химиялық тазалау несі жүйесіне арнатылған. Бұл жерде барлығы қазіргі таңда жұмыс жасап тұр, автоматты маман, бір маман и одан кейін қасында бір слесар жұмыс жасайды бұл жерде. Қазір тұрғанымыз мына қаламызда Отырар мөлтек ауданы дейміз. Отырар мөлтек ауданындағы 2-ші қазандық бөлімшеміз. Бұл жерде қазір 5 тана қазандық тұр, барлығы бос өнімнен, өндірісінен шыққан. Бұл жерде жаңа айта кететін, бізде әлеуметтік 36 үй бар. Сол 36 үйге одан бөлек мына қазіргі жеке инвесторлармен салынған тағы 14 үй бар, солардың жылумен қамтамасыз етеді. Одан бөлек жаңа әкімшілік коммерциялық дейміз, бюджеттік заң тұлғалар, оның ішінде жаңа Назарбаев зияткерлік мектебі бар, ұлттық қауіпсіздік комитеті бар, одан жаңа Қазпошта дейміз, одан салық комитеті, сондай ғимараттарының жылуына қамтамасыз етіліп соны жүргізілген мақсатында салынған. Бұл жерде барып қайту құбыры өзі 20 километр құрайды, бір бағытта 10 километр. Соны енді бұл жерде әлеуметтік жаңа үйлер мен жаңа коммерциялық бюджеттік нысандарға жылумен беру қамтамасыз ету мақсатында қойылған. Бұл жерде де жаңағыдай газбен, табиғи газ болмаған жағдайда альтернативті сұйық газ дейміз, жиженный, жаңағы сығымдалған дейміз ғой, мына пропан деген газ болады, сонымен есеп жүргізілген. Одан бөлек электр энергиясы, суы барлығы өзінің несімен, қосымшасымен қамтамасыз етілген. Бұл жерде жаңағыдай айтылғандай маусыммен жұмыс жасайды, қысқы маусымда ғана. Бұл жерде жылу энергиясымен қамтамасыз етеді. Басқа жаңағы ыстық су бұл жерде жүргізілмеген. Енді қосымша көгілдір отын мысалы үшін тоқтаған жағдайда қосымша немен жұмыс істейді? Сығымдалған газ дейміз ғой, пропан газ. Бұл мына біздегі табиғи газ, метан газ десек, пропан газ деген бар, мына автокөліктер құятын, сонымен есебімен бірге жүргізілген. Оның жаңағы бізде 20 не объемдық резервуар газгольдер дейміз, солмен не қойылған, қазір сыртта тұр, көрсетейік. Сонымен жұмыс жасалынады. Енді бұның басқа қазандықтардан мысалы қазір қарап отырмыз, Bosch деген енді бұл әлемдік брендтердің бірі, басқа қазандармен салыстырғанда артықшылығы қандай? Енді бұның артықшылығы енді өзіміз айта кетейік, қазандық жаңа өзіңіз айтқандай брендтік болғаннан кейін Германия дейміз ғой, производствосынан шыққан бір жақсысы, өзінің ішкі несін реттеп отырады өзі автоматты түрде. Бұл жерде программа бағдарлама қойып қоясың,
arjan ішкі жүйесінің өзі жаңа қажетті суын, қажетті газын, қажетті жаңа электр энергиясын өзі ғана реттеп, ешқандай тоқтаусыз, ешқандай жаңа ыстық су, мұздай су кеп қалғанша тоқтап қалу деген жоқ, ішкі жаңа не радиаторский дейміз ғой, сондай жүйемен жұмыс жасай береді өздері. Бір ерекшелігі сол мұның. Жалпы енді осындай бізде қалада қанша қазандығымыз бар? Жалпы бізде жылу мекемесіне қарайтын 16 қазандық бар. Орталық қазандықпен қосқан кезде барлығы осында табиғи газбен жұмыс салынады. Асам негізгі отын түрі табиғи газ, одан бөлек жаңа 5 газ бізде 5 қазандық не дизельдігімен орнатылған, біреуі осы жижіне, қалғандарында альтернатив газ қаралмаған. Оны мына алдағы уақытта жерлік бюджеттен біз қаржы сұрастырып, соның жұмыс жасап жатырмыз. 16 қазандық бар, оның биыл біз 12-сімен жұмыс жасаймыз. Енді ол жерлерде жаңағы мынау жаңа технология, заманауи құрылғылар деп жатырмыз ғой. Бұлардың бәрінде жергілікті мамандар, жергілікті технологтар барлығы өзіміздің жергілікті тұрғындар игерген сияқты. Оның барлығы бізде мына 2 жылдың көлемінде біз өзіміз мамандарды жұмыс алғаннан кейін оқыту жұмысын, тәжірибелік оқу жұмысын жүргіземіз. Тиісті мекемелерден жаңа мамандар шақырып, сабақ айтамыз, оқу жаттығу практикалық сонда өткізіп, сонда жұмыс жасаймыз. Қазір дәл қазір осы мына ғимаратта жаңадан келген мамандарды оқу жаттығу жұмысын көрсетіп жатыр. Сол жұмыстары жалғасады, себебі алдағы уақытта мамандардың барлығы осы өзіміздің қаланың жергілікті тұрғындары жұмыспен қамтылатын, солардың барлығын Құда қаласа осы өзіміз жылы маусым басталғанға дейін оқу жаттығу жаңа 72 сағат оқу жаттығуын көрсетіп, ары қарай куәліктерін беріп, сонымен жұмыс жасалынады. Енді жалпы сол қазандықтарда маусым кезінде қанша қызметкер жұмысқа алынады? Қандай бағдарлама бойынша? Енді бізде жалпы штат бірлігі бізде 142 қызметкер болады. Оның жаңа әр қазандықта өзінің ауысымдық жұмыс жасалған кезде операторлық қызмет, слесарлық қызмет, электр дейміз ғой, электрикпен, одан кейін таза сумен жабдықтау үшін жаңа химик лаборант дейміз. И одан кейін мына программасын жасап отыратын КИПА дейміз ғой, енді автоматикамен жұмыс жасайтын мамандар болады. Одан бөлек олардың реттеп қадағалап отыру үшін аға шеберлер болады. Әр қазандықта өзінің штат бірлігі 14-15 адамнан жұмыс жасайды. Маусым кезіндегі жаңа қосымша күштерді қай бағдарлама бойынша аласыз? Оның барлығын біз жұмыс қамту орталығынан жаңа біз осында сұраныс береміз, бізге осындай қызметкерлер қажет деп, сол жақтан бізге қызметкерлермен беріледі. Ол бағдарламасы бізде жалпы газ операторымен и одан кейін слесарьлік жұмыс істейтін мамандар и электриктер, солардың бағдарламамен аламыз ғой сол. Менің есімім Сұлтанбек Сануар, осы 2-ші қазандықтың операторымын. Біздер осы қазандықтағы жұмысты қалыпты жұмыс жасауын қадағалап отырамыз. Мына жерде тұрған, арттарыңызда тұрған жа 5 қазандық өздері кезекпен жұмыс істейді. Мына жа басшылықтың берген жаңа температурасына қарай қадағалап. Мынау жанымызда тұрған световой насостар, бұлар 12 сағат сайын өз автомат түрде жұмыс жасайды. Мынау папичный насос дейміз, мынау су кеміген жағдайда осыдан суды қосып айдап отырамыз. Барлық автоматтандырылған. Бұл айтқанда 20 шақырым аумақтағы тұрғын үйлер бар, мекемелер бар, соларды жылумен қамтамасыз етеміз осы 5 ай 6 айдың ішінде. Бізде осы бұл жерден бәрі автоматтандырылған. Біздерде өз әрне датчиктері бар, солардан қарап отырамыз. Содан түсіп атса, көтеріліп атса су ағызып шығарамыз, ауаларын шығарамыз. Түсіп атса су көтереміз жа папичныйны автомат түрде. Сол қадағалап сөйтіп отырамыз. Бізде сол жұмыс қадағалап отырамыз ғой. Қанша ғимарат бар? Бұл жерде мына жерде 12 дом бар, мына жерден тағы 5 дом қосылады. Назарбаев мектебі бар, әкімшілік осы жерде, мына жаңа қаланың біраз несі мекемелері бізге қарайды осы жерге. Енді биыл тағы да қосылады деп жатыр. Үлкен не ғой бұл енді котельный. Бұлар енді былай айтсақ ақыл десек болады, өте автоматтандырған өздері. Сол режиміне қойсаңыз өзі қосылып өшіріліп тұрады. 60 градусқа қойсаңыз, 60 градустан төмен түскеннен кейін қайтып өзі қосылады 10 минуттан кейін. Или 20 минуттан кейін ауа райына байланысты. 80-ге де көтердік. Қатты ыстық болып жатқан кезде біреуі шамасы жетпесе екінші пешті қатар қосамыз. Суды 80 градусқа жетісіп алғаннан кейін қайтадан түсіреміз төмен қарай. Ана мекемелерде үйлерге қатты ыстық болмау үшін. Бұлар енді біз 60 градусқа қойдық па, 60 градусқа өзі жылуды беріп отырады ғой жаңа мекемелерге. Осы 54-55-ке түскенде қайтадан автомат түрде өзі қосылып отырады, пеш демалып өзі қайтадан қосылып отырады бұл.
Biz hazır mına qaladagı eng ülken qazanlıkta turmız. Negizgi Türkistanın özü köp degen Möldök awdandarın birinci qamtılgan osu ortalık boladın. Hazır men körüp otum, mına jerde 5-1-de qazandık bar eken, onun içinde birevi öte ülken. Bul ortalık qancha Möldök awdandı, qancha üydü qamtamasız etedi jäne burunğu eskige qaraganda hazırgının qanday tiyimdiligi bolup tur. Енді бұл бізде орталық қазандық 45 мегаваттық дейміз, өзі 20 гигакалориялық өнім береді сағатына. Бұл жерде бірінші, екінші мөлтек ауданда 75 көп қабаттық, бюджеттік 28 нысан бар, одан 52 жер телімдік, 53 кәсіпкерлік мақсаттағы нысандарға жылу беріледі. Бұның айта кететін ерекшеліктері, былтыр мына ескі қазандыққа қарағанда бұл табиғи газбен пайдаланады. Биыл 4-ші маусымға өтіп жатырмыз бұл қазандықпен жұмыс жасау. Алдыңғы негізде біз 2010 жылы маусым басталып берілген кезде бұл жерде қазандық көмірмен болатын. Ол көмірдің өзінің температурасымен нормативпен беріледі. Бір жағында көмірдің өзінің сгорание дейміз, жану кезінде температура төмен түсіп кету сондай әсері болатын. Одан бөлек қаланың экологиялық нелері болатын, зияны қара түтін шығып, одан жаңа мамандардың жұмыс істеуші мамандардың жаңа өмірлік денсаулығына деген жаңа күйенің күлдің шығыстары иістерінің жаңған жан сондағының барлығы болатын тон. Ал енді табиғи газбен қазір өткерілі бұл жерде бұрын көмірмен 16 адам жұмыс жасайтын болса, қазір газбен 4-5 адам жұмыс жасайды. Бір жағынан штат бірлігімен, одан кейін табиғи экологиялық қаланың несіне жақсы несі. Ал енді бұл жерде барлығы көріп тұрсыздар, Бисман деген неміс Германия елінің производствосынан шыққан өнім қазандық. Бұл жерде жаңа бір қазанды 10 мегаваттық, қалғаны 8 мегаваттықтан 4-еуі бар. Осы қазандықтар бұл жерде жылы маусымда бізде 3 қазандық жылу жаңа ауа райына қарай пайдалануға беріледі. Бізде бір қазіргі таңда 2 қазандық жұмыс жасаса, қысты күні қатысып барасы үшіншісін қосамыз. Бұл жерде екеуі негізгі қосымша түрінде қаралады. Одан бөлек жаңа бұның да өзінің барлығы комплектация жаңа жасалынған, жаңа су жүйесін айдау, тазалау, диаграммалық жаңа реттеу, давлениесін солардың бәрі жұмыс жасалынады. Бұл жерде бәрі автоматика, бұл жерде де жаңа айтылған штат бірліктері азайған себебі қазандықтың бәрі жұмыс жасау автоматикамен жұмыс жасалынады. Бұл жерде бірінші, екінші көп қабаттың өзінің бөлісу шекарасына дейін жылу несімен сыртқа ауа райы температурасы болады. Бізде график бекітіледі, сол графикпен жұмыс жасап, соған жетісіп бере отырады. Бұл жерде бізде тұрғындардың жаңа барған алдыңғы барған нелеріміз, нысандарымыз барлығы жаңа ғимарат болатын болса, бұл жаңа ғимарат бізде мына 75-ші жылдары, 80-ші жылдары салынған көп қабатты үйлердің жылуын қамтамасыз етеді. Олардың жаңа жылу несін жүйелерін бүгінгі таңда сервис қызмет жұмыс жасап жатыр. Кейбір үйлерде, көп қабатты үйлерде сервис қызмет көрсетілген үйлердің ішкі жүйелерін жұмысын жөндеу, жаңа ағымдық жөндеу дейміз, тазалау жұмыстары жүргізілмегендіктен сондай кедергі бар олардың өздерінің ішкі жүйелерінен. Ал енді біздің тарапымыздан өзіміздің бөлісу шекарасына дейін қажетті режимдік карта мен температуралық кестеге сәйкес жұмыс жасап жетісіп беріп отырмыз. Енді айта кету керек, барлығы бізде мына тарифпен бекітіледі, дифференцированный тариф дейміз. Оны бізде мына Қазақстан Республикасының ұлттық экономикалық министрлігінің табиғи реттеу комитетінің осы Түркістан бойынша департаментінің бұйрығымен бекітілген 2006 жылы 16 сәуірде ақпанда бекітілген. Бұл жерде тұрғын астанадан сұрайтын жеке тұлғаларға 1 шаршы метр 92-46 теңгемен. Бұл қазіргі таңда біз тағы өзгеріске шығып жатырмыз. Себебі айта кету керек, бұны пайдаланатын біздің шикізат газ, табиғи газ, электр энергия бағасы бүгінгі таңда өсуде. Сол өсуіне сәйкес бізде өзіміздің тарифіміз, шығын бағасы өскен соң тарифтің бағасы өседі. Соған орай бізде ұсыныс беріп жатырмыз. Енді табиғи реттеу монополия комитетінің Түркістан бөлімшесі бекіткен жағдайда оны қосымша бұқаралық ақпарат құралы арқылы хабарландыру беріп тұрғындармен ашық жария тыңдауда өткіземіз ондайдың бәрін. Енді бұл жердегі бағаның нақтылағанда кейбір жеріндегі жаңағы электр есептеу қондырғысы туралы бөлек екен де, ал бұл жоқтарға бөлек. Бұл жерде жаңа айтып ан диверсивті тариф деп айтып анымыз, бұл жерде мына тұрғындар мына бюджеттік нысандарға айта кетейік, әсімі бұл жерде мысалы есеп құралы жоқ, жылу есептеуіш құралы жоқтарға 10284 теңге болатын болса, барларына 5999 теңге. Бұл жерде айырмашылығы бұл жерде мына біздің барлық жағынан мына бағаны реттеген кезде мына әсіні мына бізде мына цифрлы Қазақстан бағдарламасы дейміз ғой, соның халықтарының бір есебімен жүргізу үшін
жылу есептеуіш құралы орнату мақсатында сонда диферсивті тариф бекітілген. Соған қарай мекемелер болсын, халық болсын, жеке кәсіпкерлік тұлғалардың барлығы ұлтандандыру мақсатында сондай қойылған. Ерғазы Абдырахманұлы, жаңа сөз барысында айтып өттіңіз, жалпы Түркістан қаласында қазір 16 блок, ол жерде жаңағы 98 дана қазандық жұмыс істеп тұр деп. Дегенмен рухани астана Түркістан қаласы күн санап ауқымы кеңейіп, халық саны артып келе жатқан ең үлкен қалаларымыздың бірі. Жалпы болашақта осы қазандық толықтай жете ме, және жетпесе алда қандай орталықтар салу жоспары бар? Енді бізде мына қаланы облыс орталығы болған кезде 2018-2019 жылдар жасаған кезде біз 2025 жылға 50 мегаваттық ПУ дейміз, паровой газы установка қоятын, свет өндіретін, жылу беретін сондай былайша орысша үйреніп қалдық қой, ТЭЦ дейміз ғой енді. Сонда құрылысын салады деп бізге жоспарланған, оған жер бөлініп жұмыс жасалған, енді ол 25 жылы құрылысы басталу жоспары бар. Енді оны облыстық жаңа құрылыс басқармасының құзыретінде ол енді. Бірақ енді бәрібір алда уақытта мына қаламыздың деңгейі кеңеюіне байланысты ол жаңа қажеттілік етеді. Себебі мына қазір қойылған барлығы өзінің сол тұрған көпқабатты үйдің есебімен ғана қойылған модульдік қазандық блоктары. Оны сондықтан ол жаңа ПУ дейміз, или жаңа электроэнергия шығару орталығы дейміз ғой, ТЭЦ деген, соны қажеттілік етеді ол қалаға. Себебі алда уақытта жаңа жылумен, ыстық суымен, одан электроэнергиясымен қажеттілікке қарай ол бізге қала қажет құрылысы. Бізде оны бізде тұрғын үй қатынастары жаңа тұрғын үй инспекция деген бөлім бар. Мына салынған үйлердің, мына пайдалануда кондоминиум нысандағылардың барлығына ұсыныс беріп, сол жылу есептеуіш құралын орнатуды солардың несімен жүргізіп жатыр. Бізде жаңа бөлісу шекарасында дейін өзіміздің есіл біздің балансымызда тұратын болса, біз өзіміз тарапымыздан ұсыныс жасаймыз. Ал ол ортақ меншіктегі болғаннан кейін, жаңа ортақ меншіктің пәтер иелері өздері жаңа не дейді, басқа серіктестіктермен келісімшартқа жасап, оны күтіп ұстауы бар, алдағы уақытта жұмысын жүргізу бар дегендей соның барлығын жаңағы біздегі мына кондоминиум нысанын бақылаушы, қадағалау, ұйымдастыру жұмысын жүргізуші бізде тұрғын үй қатынастары жаңа тұрғын үй инспекциясы бөлімі онымен жұмыс жасап жатыр. Ол алдағы уақытта біз оларға ұсыныс беріп жатырмыз. Орнатылмаған үйлер бар, соны орнатып беруге олар жаңағы пәтер иелерінің келісімімен ғана жұмыс жасалады оның барлығы. Бірақ ол көпшілігі ұтымды екенін көріп келісімін жасап қойдырып жатыр олар. Жаңа біз қазандықтарды аралаған кезде бірқатар жаңағы шетелдік және отандық қазандықтардың жұмыс барысымен таныстық. Көп жағдайда бізде осы жылу құрылымында отандық тауар өндірушілердің шығарған өнімдеріне басымдық беріліп отыр екен. Бұл шетелдік жаңағы бәсекелестік, шетелдік өнімдер мен қазақстандық шығарылып жатқан өнімдердің бәсекелестігін бірқатар жоғары деңгейге жеткендігін көрсетеді, және осы бағытта отандық өнімге көбірек мән беріп отыр екенсіздер. Қазандықтардың, яғни отандық қазандықтардың қазіргі жұмыс істеу барысы қандай? Қазіргі бізде пайдаланымызда бар қазандықтың барлығы цифрланған, қанша өнім шығарған, жылу көлемін есептеп беретіндесі, оның пайдаланған газын, светін, суын бәрін есептейтін бағдарлама жасалған. Бірақ жаңа сіз айтқандай өзіміздің отандық пен жаңа шетелдердің шыққан несінде айырмашылықтар бар. Енді оны бізде тұрғандардың ішінде көрсеткенде мына неміс производствосын дейміз ғой, мына кім Германиядан шыққандардың көлемі жаңа жұмыс жасау несі жақсы болғанмен, бірақ біз өзіміз отандықтың мына бізде қазандықтардың 16-сының 15-і бізде мына отандықтың несінде, сондықтан біз отандықтармен жұмыс жасап жатырмыз, отандық өніммен. Оның тиісті оның мамандары оқытылып осы жерде мына жаңа шығарған өнім шығарушы Алматы қаласында жаңа қазандық өнім шығарушы өзінің оқытып несін беріп жатыр мамандарын бізге. Алда уақытта жаңа осы маман қазандықпен жұмыс істейтін бізде мына оператор дейміз ғой, соның бәрін оқуын ол кісілер үйретіп жаңа бізге қойған кезде талабына сәйкес мына қазандықты қойды, қойғаннан кейін сол мамандықтарды оқытып беру құзыреттерін өздерінің мойнына жүктелген, соны оқытып беріп жұмыс жасап жатыр. Ал мына жаңағы сырттан келгендерді только установка жасайды да орнатады да кетеді, оны ары қарай бұзылып қалған жағдайда, жөндеп қалған жағдайда оны тиісті мамандар жоқтығынан біз оны шетелдіктің несі бір қойғанда жақсы, бұзылмаса жақсы, бұзылған жағдайда оны оқытып қайтып жөндеу мамандары жоқ. Ал мына өзіміз отандықтардың өзімізге болды, мына Алматы қаласында и Шымкент қаласындағы Түркістан облысының Сайрам ауданында сол жерде өзінің тиісті жаңа өнім шығарушы нелер бар, мамандар келіп қажетті уақытта ауыстырып беруін, қажетті уақытта оқытуын барлығын өздері жұмыс жасайды.
Ерғазы Абдырахманұлы, жалпы мынау енді жүйені өзіңіздің басқарып отырған мекемедегі атқарылып жатқан жұмыстарға көбірек тоқталып өттіңіз, дегенмен алдағы үлкен жоспарлар қандай? Мына біздің өзіміздің құрылтайшымыз қала әкімдігі болғаннан кейін қала әкімдігіне ұсыныспен шығып отырмыз. Бізде мына альтернатив отын түрі дейміз, қосымша отын түрі жоқ ғимарат қазандықтарға, мына блоктарға соған дизельді қазандық блогын орнату. Одан бөлек жаңағы бақылау камерасы дейміз, сыртқа ішкі, себебі қанша болғанмен де біз қауіпсіздік бірінші орында тұрады, себебі мына сырттан кеп не алып кетпеу үшін террорист дейміз ғой, соған сәйкес бақылау камераларын ұсыныс енгізіп жатырмыз. Ең үлкен мәселе бізде мына құдықшалар, жасырмаймыз, үлкен жүк көліктер басып кетеді, қасақана баспайды ғой, енді сындырып кетеді, болмаса бір басқа ойлар барлар ұрлап кетеді дегендей, сол құдықшалардың қақпақшасын ұсыныс беріп отырмыз, солардың бәрін алған кәдімгі мына құлтайтын қазіргі мына шығып жатыр, жаңа заң немен технологиямен шыққан құдықшаларға ауыстыру. Қазір құдықшаның екі шетінен құлақшасын көтерсең ашылады, ол кілттенетін құдықша қою, жауып қалғанда кілтпен жауып басқа адам аламайтын, ашамайтын сондай құдықша ауыстыруға жұмыс жасау. Одан бөлек біз мына қазан жүйенің соңғы нүктесіне дейінгі нүктесіне мына судың қанша кетіп анын қоятын не бар, прибор дейміз, оны су қанша кетіп шығын болғанын соны есептеп автоматика жасайтын сондайға ұсыныс бергенбіз. Енді оның бәрін қолдау жасаса соны ұсынысымыз сол. Себебі құбырдан бөлек үйлердің ішке жүйелеріне су кеткен жағдайда біз біздің қазандықта ғана белгілі болады, себебі қазандықтың қысымда несі аппараты төмен түсіп кетеді да, ал одан кейін жаңағы мамандардың іздеуімен қай жерден су кетіп алғанын, жертөледен кетіп алғанын или пәтерден кетіп алғанын, соны жаңағыдай аппарат болатын болса, қондырғы болатын болса, сонымен анықтауға мүмкіндік болар еді, сондықтан сол қажет бізге. Енді бізде былай қазірше айтишник дейміз ғой, енді мына бізде мына компьютермен жаңағы отырып басқару жүйесін жүргізетін мамандар қажет. Бірақ бізде енді келген адам жалақысын сұрайды бірінші. Бізде енді жалақы көлемі көпте емес, енді жаңағы айтишниктердің білмеймін енді қанша алатын басқа мекемелерде. Бізде енді жалақы көлемі аз болғандықтан біз оны ұстау мүмкіндік. Біраз бізге енді жаңағы негізгі қажеттігі сол бағдарлама компьютермен жасайтын, себебі жаңағы айтып қазандықтан қазан дейміз ғой, котел, соның барлығы бізде программада өзінің несі бар, оқытап жаңағы жасайтын, соның барлығын жаңағы айтишник жасап отырса, біздің таңда қазір бір айтишник үлгермей жатыр, бір бар енді бір маманымыз шақырып жатырмыз, ұсыныс жасап келеді. Жаңағы бірінші сұрайтын жалақысы қанша, жалақысы осындай десең дейді де кетеді. Енді оны жалақы барлығы шын айту керек, нәпақа үшін жүрген азаматтар болғаннан кейін біз оларға сен бүйт мынандай жаса деп айта алмаймыз. Сондықтан бізге ең қажетті бірінші компьютермен жұмыс жасайтын бағдарламашы керек. Жақсы, Ерғазы Абдырахманұлы, мынау уақытыңызды бөліп маусымның алдында қарбалас шағында да бізге кішкене уақыт бөліп арнамызға сұхбат беріп, халықты түркістандықтардың қай уақытта жылуды қалай алатындығы және қандай жұмыстардың атқарылып жатқаны жөнінде көбірек тоқталып өткеніңізге алғысымызды айтамыз, еңбектеріңізге табыс тілейміз. Қымбатты теледидар көрермендері, біз сіздермен қоштаспаймыз, эфирде келесі кездескенше аман сау болыңыздар.